Құрметті көрермен, бұл Яңми деп түсінбей отырған шығарсыз. Бүгіннен бастап эфирге жаңа подкаст жол тартпақ. Яңми деп аталады. Ал бүгінгі қаузайтын тақырыбымыз Түркістан, түркі әлемінің рухани астанасы. Қонағымыз тарихшы, өлкетанушы Өмір Шыныбекұлы. Жалпы 2018 жылы Оңтүстік Қазақстан облысының атауы Түркістан облысы деп өзгеріп, Түркістан қаласының қаласы жалпы Түркістан облысына орталық болды. Облыс орталығы болды. Осы орайда жалпы елбасы неліктен Түркістан деген атауға тоқталды? Енді осыдан бастайықшы әңгімемізді. Иә, меніңше бұл елбасының Түркістан деген атауға тоқталуының саяси жарнамалық сипаты басында. Саяси деген білесіздер, мынау әлем картасы 20-шы ғасырдың өзінде екі мәрте үлкен өзгеріске ұшырады. Ол бірінші соғыс біткеннен кейін білесіздер, Осман империясы, Ресей империясы сияқты империялар ыдырап, Австро-Венгрия ыдырап, карта қайтадан сызылды. Екінші өзгеріс 90-шы жылдар болды. КСРО, Югославия сияқты мемлекеттердің ыдырауымен болды. Енді одан бері қазір 30 жылдай уақыт өтті. Қазір әлем тағы бірнеше блоктарға бөліне бастаған байқап тұрсыздар. Мына жақта жаңағы батыс, жаңағы англосаксондар, екінші жағынан мына Қытай мен Ресей бір-біріне жақындап жатыр. Сондай кезде мынау түркі халықтарының ішінен тек қана Түркия ғана қуатты мемлекет құралды. Қалғандарымыз салыстырмалы түрде шағын мемлекеттеріміз. Мысалы Қазақстанның 18 миллион несі тұрғыны Қытайдың бір қаласының тұрғынындай ақ. Өзбекстанда 35 миллион дегенмен шағын, экономикада әлсіз. Сондай жағдайда мына елбасының көрегендігі болар. Осы мүмкін Түркістан деген атауды беріп, жаңағы ана үлкен тек қана аудандық деңгейден көтеріп республикалық деңгейге мына түркілердің жаңағы назарын өзіне аудару бұрын ұмытыла бастаған. Сол мақсатта аталса керек деп ойлаймын. Яғни саяси астар бар. Саяси астар бар. Тарихи астар бар. Жарнамалық деген екінші жақтан жаңағы бұл енді саяси экономикалық екінші жағынан жаңағы кез келген қала мемлекет, ірі мемлекеттердің өздері мына туризмнен үлкен ақша тауып отыр. Иә. Кез келген турист келсе бір пиала шай ішеді, бір кесе шай ішеді, осы жерде ақша қалдырады. Ол деген жұмыс көзі. Енді оған қайта ораламыз жалпы. Енді 2018 жылдан бері 2 жыл өтті арада. Дәл қазіргі Түркістанның келбеті қалай? Келбеті өзгерді. Адам танымастай өзгерді. Осы мен жұма, сенбі күні екі күн араладым. Әлі жұмыстар жүріп жатыр. Енді адам танымастай өзгерді. Мен өзім таңғалдым. Бұдан алдында бір жиналыстарға барып тез кетіп қалушы едік. Бірақ әр барған сайын бір өзгеріс, жаңа ғимарат. Ең бастысы мынау біздің басшылардың көрегендігі шығар. Мынау Астана білесіздер, әлгі мынау жаңа стильдегі қала, хай-тек дейді ма, неме дейді? Иә. Ал енді мына біздің Түркістанымыз соған қарама-қарсы контраст, орта ғасырлық әдемі. Әне кеше ғана керуен сарай деген дарлашқын, мына шығыстық стильде салынған, енді керемет. Иә. Мұны енді бір Қазақстан секілді шағын мемлекетте осында екі дүниенің әлгі несі сурет тұрса, бұл деген керемет қой. Түркі тілдес мемлекеттердің бейресми саммит өтті және сол жерде Түркістан түркі елдердің түркі әлемінің бейресми астанасы болып, рухани астанасы болып жарияланды. Рухани астанасы болып жарияланды. Бұл атақ, бұл мәртебе Түркістанның тарихына, Түркістанның енді саяси астарына қаншалықты маңызы зор? Бұл білесіздер, бүкіл әлем инвестиция деп атады. Неге береді инвестиция өздерін тартады? Ол егер жаңағы біздің бүкіл түркі елдері, оның ішінде мына Түркия мемлекеті инвестиция құятын болса, әрине ол қала өркендей түседі. Ал енді оны өздеріңіз көріп отырсыздар, мына түріктердің қызығушылығы мынау Қазақстан тәуелсіздік алған жылдар ақ басталды да, әлгі Яссауи университетін, Қожа Ахмет Яссауи университетін ашып жатты. Ол жерде түрік мұғалімдер сабақ беріп жатыр, олар біздің балдарды оқытып жатыр деген сияқты. Бірақ бұл уақытша мәртебе, иә? Жыл сайын, жалпы немесе белгілі бір уақыт өткен сайын рухани астана ауысып отырады. Ауысып отырады дейді, бірақ бізде мына түркілерде Қожа Ахмет Яссауи жалғыз. Оған теңгелер мынау рухани тұлға жоқ. Сондықтан қалай болмағанда Түркістан мынау ұстыны деп айтайық. Ұстыны негізі осы Түркістан қаласы. Іргетасы. Иә. Іргетасы. Енді дегенмен жаңа түркі әлемінің, түркі елдерінің
Kay kaysı bulmasın, her kaysında özünün bir mine de kursiyetin kalası var. Şaharlar var ya, esk şaharlar, burdan kezikten şaharlar. O sorayda jağı özge Türk elderin talas tüspey mi? Meselen, kürşiles, Sözbek ağayındarımız aytu mümkün. Bizden Samarkan, bol da Türk eleminin ruhani asınası bolu alayık deyip. Nemese Türk eleminin aytu mümkün. Bizden, misal, İstanbul, nemese Konstantinopel, Ankara, Türk eleminin asınası bolu, ruhani asınası bolu alayık deyip. Талас болмай ма осы орайда? Мен сізге бір қызық айтайын өзім көзіммен көрген. Осы бір Түркістанда бір қазақ дәрігер кісі бар. Әндіжанда медицина бітірген. Ол жас кезінде қазір пенсия жасында. Сол жақтан бір өзбек қызға үйленген, жеңгеміз қазір қазақ болып кеткен. Қайбір жыл бардық дейді Әндіжанға қыдырып. Сүйтсек дейді анау әйелдер дейді, жаңа мен әйелім көйлегіне шейін маңдай бүйтіп қолдарын бүйтіп маңдайына бар ма? Тәуетіп жатыр ма? Көйлегіне бар ма? Ана дедің әулие жерден келді деп. Соң қарағанда Самарқанд басқалардың рухани жағынан таласамайды. Бұл жерден ол әмір темірдің өздері мойындап тұр. Өздері мойындап тұр, иә. Міне. Осыны да ешкім таласамайды деп айтамын. Енді осы орайда жаңағы біз қазір Түркістанды барынша жаңғыртып жатырмыз. Өзіңіз айтпақшы, 2 жылдың ішінде келбеті адам танымастай өзгерді, иә. Дегенмен осы орайда біз ескіні де жойып жібермеуіміз керек. Және жаңаны қалыптастыруымыз керек. Жаңаны жаңғыртуымыз керек. Қандай жаңа нәрселерді салу қажет деп қазір? Қандай жаңа нәрселер керек біздің Түркістанға, немесе қазақ еліне? Жаңа айтып отырмын ғой, бізде еуропалық стильде қаламыз бар Астана. Не? Астана бар. Бұндай әлемде ешкімге таңсық емес. Міне анда Шанхайға барсаңыз да, міне анда әлгі Парижге барсаңыз да, мынандай әлгі супер заманауи ғимараттар жетерлік. Біз барынша Түркістанды орта ғасырлық стильін сақтауымыз керек. Ғимараттардың бәрін сол істеуіміз керек те, болашақтан бәрін босатып, иә. Тым ескішіліп кетіп қалмаймыз ба? Жоқ, ескішіліп кетпеймін. Мен енді Түркістан айтып тұрмын ғой, жаңа көрсететін жеріңіз бар ғой мына Астанамыз. Иә. Енді Түркістанның өз бет бейнесі болу керек қой. Енді Түркістанда мүлдем ондай заманауи не жоқ деп айтуға болмайды. Әкімшілік орталығымды аралап шықтым. Ол жерде де бір керемет әлгі архитектурасы ерекше, жаңағы заманауи үлгіде салынған ғимараттар жетерлік. Стадиондар, болмаса цирк, бірдеме деген секілді жетерлік. Дегенмен меніңше мынау шығыстық стильге басымдық берген дұрыс деп ойлаймын. Енді сөзіңіз алдыңызда жаңағы барлық салып жатқан ғимараттардың барлығы, барлық салып жатқан ойын сауық орталықтардың барлығы жаңағы шығыстық стильде, барлығы туристерге арналған. Ал жергілікті халықтарға, жергілікті тұрғындарға қандай жағдай жасалып жатыр? Жергілікті тұрғындарға мына тұрғын үй құрылысы өте қарқынды жүріп жатыр. Көңілі толады ғой? Көңілім толады, бірақ енді екінші мәселе ол қаншалықты жергілікті тұрғындарға қол жетімді. Ол енді басқа мәселе. Ол жақсы, басқа мәселе. Менің көңілімде күдік бар, енді ана жаңағы сонша ғимараттар салып жатқанда тағы соған да қосымша параллель түрде анау жұмыс орындарда көптеп ашылса, тек қана бәрін әлгі туристерге бәрі бірдей қызмет ете бермейді ғой оның бәрі. Сондықтан жаңағы жұмыс көздері де бір тігін фабрикасы бірдеме сөдеме деген секілділер көбірек ашылса деп ниеттенеміз. Енді бірақ жаңағы үміт бар, жаңағы анау рухани астана деп таныған жаңағы түркі мемлекеттері өздерінің кәсіпорындарын ашуға да инвестиция құятын сияқты деген үміт бар. Түркістанға барған сайын шетелдікті қонақтарды, шетелдік туристерді көріп тұрасыз ба? Көп па қазір? Мен кеше ғана тура неде анау Қожа Ахмет Яссауидің қасында кесененің жанында Royal Grand Түркістан деген қонақ үй салынған екен. Сол жерде шетелдіктер көп жатыр, сол жерде шағын ғана қонақ үй екен. Сол жерде жатыр шетелдіктер. Жаппай ағылу үшін не істеу қажет? Ағылу үшін жаңа айтып тұрмын, біз қызмет көрсету саласын, сол бізде қызмет көрсету саласы кемшін. Жаңа айтып отырмын ғой, жаңағы су болған шайды әкеліп беруі мүмкін, әлгі даяшылар шабан қимылдауы мүмкін. Нүкен тағы мен кеше барғанда тек қана таксимен жүрдім. Енді қарным ашты сөзін аш таксиге. Мынау баяғы совет заманында жигули 06 деген машинер болды. Қолын көтерсең сондайлар көп такси болып жүр. Оның бәрін өзгерту керек таксопаркті де. Демек өзіміз дайын емеспіз. Өзімізде әлі біраз жұмыс істеу керек. Ол үшін мына халықтың жаңағы ішкім жетіскенінен жигули мінбеді ол халықтың табысын арттыру керек. Сосын жұмыс орындарын көптеп ашу керек. Үгіт насихат жұмыстары ше?
Үгіт насихат үйрету қажет шығар. Бәлкім үгіт насихат жұмыстары бағаны басында айттым ғой, ол мен мектеп жасынан жаңа 20 ең алдымен жаңа біздің нерде әулиеге 21 ханымы жатыр. Маға сен діндер болмай ақ қой, ана ясауға арчерін демей ақ қой. Мен нерде 20 біздің мемлекеттің есім қаннан бастағанда 21 ханымы жатыр. Қаншама батырларымыз, билеріміз жатыр. Солардың өзін жаңа мектеп жасынан балаларымызға сіңірсек санасына мектеп жасынан. Sana sütüp götürülüyor o, o sananı bitip üç gün nerede kakpağı taşıp kıymaydı, onu bulay sinirir boyuna. Kürmetli körmen, onasa like basınız, onamasa dislike koyunuz, en bası sizlerin her bir pikiriniz biz için öte mağız ekken umutmağınız. Sonuctan, osa bine jazbanın aslında komment kaldırıp pikirleriniz bildiriniz. Al biz əngemiz odun erişe alasıramız. Енді жаңағы ғұламалар дедік, хандар дедік, көп қой. Солардың бірі жаңағы Үкаш ата, иә, Түркістаннан 40 шақырым жерде жатқан. Енді ол туралы халық арасында алып қашпа әңгіме көп, аңызға берілген әңгіме барлығы. Осы орайда Үкаш ата бұл аңыз ба, әлде ақиқат па? Енді аңыз түбі ақиқат дейді ғой, бірақ енді дін таратушылар өте көп келген кезінде, иә. Бірақ енді адам мына мифологияда адам өзінің қиялындағы өзін жақсы көрген адам үстіне бір қосымша қасиеттер білесіз ғой жаңағы. Иә, астырап айтқан жақсы көреміз ғой. Иә, әсірелеп айтып сондай. Бірақ түбі болғаны болған болуы мүмкін. Тегін жерден ондай аң шықпайды. Бірақ кейбір қасиеттерді шынында да қазір адам сенгісі болса, ол енді өзіміздің жаңағы жақсы көрген адамымызды жаңағы әсірелеуіміз деп ойлаймын. Ама бізге енді жақсы танымалы бұл Үкаш ата құдық ғой. Құдық, иә. Жаңағы су аласың, егер сенің жаңағы ар жағың таза болмаса, су шелегіңе су түспейді дейді. Егер барлығы жаңағы сенің ішкі ниетің таза, ойың дұрыс болса, онда шелек толтырып су аласың дейді. Бұл енді шын ба өзі? Бұл енді мынау ондай бірнеше жер бар. Мына неде қазығұртта да бір тас бар, соның арасынан егер ана күнәң болса дейді, ана қыстырылып қаласың дейді, күнәң болмаса өтіп кетесің дейді. Бұл енді мына халықтың сенімінде былай адамдарды күнәдан аяқ тартып тұратын қорытындыға негізделген аңыздар ғой. Әйтпесе енді біз бәріміз мектепте физиканы оқыдық. Иә, физиканың өз заңдылығы бар. Ол жаңағы біздің аңызға неге бағына қоймайтын, иә. Мен солай ойлаймын. Бірақ енді бір қасиет, енді қасиет кез келген судың өзінің әртүрлі әлгі минералдар болады кез келген суда. А ол жердегі суда шынында да бір лабораторияда зерттесе, керемет бір дәрілік қасиеттері болуы мүмкін. Алып көрдіңіз бе сол жақтан? Мен ол жерге тіпті барған емеспін. Қызық. Мен себебі мен тарихшы болғандықтан анау нақты нер, мысалы есім хан туралы айтайын сіздерге. Мына осы рухани жаңғыру бағдарламасы 2017 жылы шыққан кезде мен алақай деп қуанғанмын. Жаңағы оқи салып тұрмын. Оқи салып керемет бір мүмкіндіктер берді. Сөйтіп сол жылы күзде енді ғалым докторлар жасаған ба бірдеме жасаған жаңағы сакралды орындар дегенді көрсетті. Жаңағы ол кезде оңтүстік қазақстан облысы бір 25 па 26-ны республикаға ұсынып жатыр екен. Қарасам ішінде оңтүстік қазақстан облысында екі ханның ордасы. Біреуі есім ханның ордасы 17-ші ғасырда болған, ол Төле би ауданында. Екіншісі Абылай ханның ордасы. Сол екеуі жоқ ананың ішінде. Қасиетті орындардың ішінде. Мен сол жерде айқай шығардым, әй айналайындар, мынау киелі бұлақ жақсы, киелі тау жақсы. Бірақ айналамыздағы елдер, кейбір елдер біздің мемлекетіміздің бар жоғына күмәнданып отқан кезде ана қан ордасы деген мемлекеттіліктің белгісі ғой, неге кіргізбедіңдер деді. Сол ешқайсы жауап бере алмады. Кейін талай адамға айттым, соны жүрген жерінде жиналысты, сол екі жыл ма үш жыл ма соны қақсағанын қоймадым. Телевизор сұхбат берсем де соны айтамын. Сондай қазір ше әлі кірген жоқ солар. Болмаса мынау Сайрам ауданында жаңағы қанқорған деген жерде Абылай ханның ордасы жатыр. Онда археологтар қазып кетті. Енді аспан астында жатыр, енді бүйтіп кейбір жерін бүркеп қойды ғой, жатыр. Бірақ ол жерде бір аспан асты бір музей айландырса болатын еді. Ең бастысы анау тарихи құндылықтарымыз, анау жаңбыр бар, жел бар деген сияқты жойылып жаңағы төгіліп тексеріліп кетсе біраз жылда ештеңе таппай қаламыз. Мен айтар едім, жаңағы киелі бұлақтан көрі жаңағыдай
кәдімгі нақты материалдың тарихи негізі бар, құралы бар, дәлелденген нәрселерге көбірек көңіл бөлуіміз керек. Бұл ақша қашпайды, одайғасы бар, аңызы бар, дүние бар, тарабатыр. Мына сіздерде таратқанда жаңағыдай нақты әлгі тарихи дерегі бар нәрселерді көбірек айтсаңыздар деп сіздерге тілегім бар. Түркістан қасиетті жер дегеннен шығады. Осы парсының ғалымы, тарихшысы Тура Жапаркидің айтуынша, пайымдауынша, ислам діні қазақ жеріне алғаш Түркістан аймағында қалыптасып, содан кейін барша қазақ жеріне тараған екен. Осымен қаншалықты келісуге болады? Енді Түркістан, жалпы Түркістаннан бұрын мынау арабтан Хутейба деген қолбасы 715 жылдар шамасында барған. Қайда? Сайрамға келген. Түркістаннан Сайрамға келген. Бірінші Сайрамға? Сайрамға келген. Бірақ олар алғашқылары, олар қорқытып, үркітіп, әскермен келген, қорқытып бағындырамыз деп. Білмейсің? Бірақ Хутейба бір шайқаста қаза тапты да, ол әскерлер жол болмады исламға, жаңағы қылышпен мына түркілерді тарту мүмкін болмады. Одан кейін анау кім білесіздер, Әбу Ханифа мазхаб деп атамыз ғой, сол Ханифа, Әбу Ханифа мынау араб емес халықтардың қалай исламға кіргізудің несін, қазір тілмен айтқанда тұжырымдамасын жасады. Олардың кейбір исламға қайшы келмейтін салт дәстүрлерін өздеріне қалдыру керек дейді. Біздің білесіз, ана отқа май тамызатын, басқа қылатын, анау мынау сәлем салу деген сияқтылар исламға ешқандай қайшы емес. Оны дәстүрін тартып алсаң, олар жаңағы қылышымен тұра ұмтылады деп кейінірек осы сөйтіп тарай бастады. Кетіп бара жатқаным естіген Шымкенттік біраз тарихшылар әріптестерім сәлем айтып жіберді, осы үлкен сахнадан айтыңызшы деп, осы Шәуілдір қаласын Параб атымен атасақ деп айттым деп. Шәуілдір аудан ұсыныс қылды. Селосын, иә, ұсыныс. Шәуілдір деген ауыл бар, аудан орталығы, иә. Соны Параб ауыл деп, қыстағы деп өзгертсе деген ұсыныс айтып жіберді. Неліктен? Ау, неліктен біз соны бір қаузап өтсек? Енді қаузап өтсек, жаңа айтып отырмын ғой, Параб деген, Параби деген 30 шақты ғалым шықты деп отырмын ғой. Барлығы сол жерден. Сол жерден. Иә. Енді сонда сонша мына мұсылман әлеміне жалпы оның Параби тек қана мұсылман емес, бүкіл әлемдік адамзат ғылымына үлес қосқан ғалым Парабидің, Әл-Парабидің өзі, Әбу Насыр Әл-Парабидің. Сондай ғалымдар берген қаланың атауын неге жаңғыртпасқа? Мен жаңағылардың ұсынысын қолдаймын. Енді өмірбек аға, сізге қандай уақытта, жалпы болашақта шетелден таныстарыңыз, қонақтарыңыз келетінін айтады, иә? Осы орайда жаңағы мен Түркістанға қыдыршы дейтін болса, Түркістанға апарып аралатшы дейтін болса, қай жерге апарасыз? Енді бір барған айтпай ақ қояйық, бір топ 5 жерді айтып өтіңізші. Бірінші мал, екінші мал, үшінші мал деп. 5 жер деп айту әлі ертерек. Мен қазірдің өзінде басқа бір екі жерді айтайын. Біреуі жаңағы кесененің маңы, жаңағы Ясауи кесенесінің маңы. Ол бұрыннан бар. Жанынан керемет ғимараттар түсті, керуен базар салынды, әлі шығыс стилдегі. Арасында хауыз дейміз, жаңағы канал салынып, жаңағы ішінде болашақта біраз күннен кейін аққу үйректер жүзіп жүретін дейді, мына жерінде адамдар сауда істеп жатады дейді жаңағы. Ал бұл енді таза шығыстық стиль орта. Ал екіншісі жаңағы әкімшілік ғимараттар орналасқан. Бұл енді жаңағы бағана айтқан Астанадағы сияқты бір ерекше ғимараттар, мынау супер заманауи деп айтайық, ерекше ғимараттар. Сол екі жерді әзірге екі жерді ауыз толтырып айтуға болады. Ал бесеу деп айту әлі ертерек. Бесеуге жеткен жоқпыз. Әлі жеткен жоқпыз, әлі жеткен жоқпыз. Енді өзі әлі 300 мыңға жеткен жоқ қой халықтар. Сондықтан бесеу деп ауыз толтырып айтпайық, бірақ оған да жетіп қалатын шығар. Дәл осы қарқынмен өркендей берсе білу керек. Енді осы орайда Түркістан қаласының ол жібектің жолын бойда жатқандығы бір қандай да бір артықшылық әкеле ме қалаға? Әлде ол баяғы тарихтың астында қалып қойды ма? Осы жерде мен сізге тағы бір идея айта кетейін. Идея? Мынау жаңақорған керемет лай бар, адам емдік бар, арасы бір 100-150 километр. 100 шақырымдай болады. Ортасында Сауран жатыр. Мен егер қолымда болса, мынау нені жаңақорғанды Түркістан облысына беріп, Түркістанмен бірге кешенді түрде дамытатын. Қызылордалықтар келісе қоймаса ғой? Жоқ, келісе қоймайды, бірақ түсіндіру жұмыстарын жасасақ, бірге дамытсақ, иә. Себебі ана жердегі
siz жаңағы Түркістанда керемет едің деп отырсыз, мен оңды онша көңілім толмады. А бірақ ар жағында арасы 100 км жерде, Жаңақорғанда қызмет көрсету мүлдем сын көтермейді деп айтады. Сондықтан неге бәрін кешен түрде дамытсақ, жалпы тек қана әлгі адамдар бір рухани демалатын емес, кәдімгі тәніне ем алатын жерде білетін еді деп ойлаймын. А ортасында Сауран жатыр, Торақ ортасында әр көрсетеді, бірге дамыр етті бөлем. Мен көзқарасым сондай. Енді шеңбергеге бүгінгі әңгімеңізге, бүгінгі подкастыңызға көп рахмет. Түркістан туралы бір тарихи, жақсы саяси, бір жақсы әңгімелерді тыңдадық деп ойлаймыз. Рахмет. Енді біздің әрдайым келесі подкасттарымызға қонақ болуға тілектеспіз.